Сәлем, сәлем, достар. Мен қайтадан премиум сатып алдым. Мен қазір жолдамын, сондықтан көрсетемін. Үйімде анау менің мекрюм досым. Мынау менің үйім. Осындай премиум. Онда мен көшеде жүргім келіп отыр. Мен сіздерге неде көрсетемін деген едім ғой, андай не еді? Сіздерге айттым ғой. Кемеде жүремін деп, кеме жаққа онда кеттік, ол 30-үй еді. Опа, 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 опа. Хайди, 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 хайди. Тәркизі сірересі. Мауы. Ойбай, мына қандай қандай еді. Кеттік. Қазір мен мынандай. Қарай, опа, дейміз. Неки. Келдік. Бір күн осылай өмір сүреміз. Осы жерде негізінде мен премиум үйімде өмір сүргім келген еді, бірақ сіздерге уәде беріп қойған еді. О, қар еріді, су деген мынаны. Кеттік онда. Бірінші душ қабылдап алайық кеттік. Мен душ қабылдағанды көрмей ақ қойыңыздар, сондықтан. Адам, достар, йо, қазір көрсетемін сіздерге. Мына ақшаны қараңыздар. Йо, алтын. Мына жақта оқтар. Міне, короче, ағылшыншам жетпей жатыр. Йо, мынау секретный жер. Мынаның ішіне кіресіздер. Йо, біреу атып жатыр, иә. Ойбай, мынау, мынау айдайтын жер. Осы жақта кеш болып жатыр. Тез өзіміздің өмірімізді сүре берейік, иә. Кеттік онда. Жуынып атқан адам едім. Оп. Ой, секіре алмай қалдым. Блин, мынау түбінде тұр екен. Ал, жуынып болдық, енді маска қабылдайық. Опа, отырып алайық. О, күшті отырық қой. Так, қазір, достар, кейінгі